армысыз қадірлі көрермен, 5-ші арна эфирінде Шарайна ақпараттар қызметі студияда мен Арман Қызбек. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына аңдатпа. Теміртаудағы трамвай паркінің тағдыры шешілді десе болады, жұмыскерлер болса екі ұдай күй кешіп жүр. Қарағанды қаласы төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері саяжай қоғамдарының төрағаларымен кездесіп, бұл маусымды төтенше жағдайларды болдырмай қалай жабу керектігін талқылады. Қарағандыдағы нөмірі 2-ші арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығының қызмет алушылары Польшаның Торун қаласында ел намысын қорғап, жеңіс торынан көрінді. Теміртау трамвай паркінің тағдыры шешілуге жақын. Оған елік ететін ArcelorMittal Теміртау компаниясы жабылу туралы ешбір әңгіме болмағандығын айтады. Дегенмен олар жұмысшыларға жаңа жұмыс орындарын іздеу үстінде екенін мәлімдеген. Бүгін ұжым облыстағы жалғыз экологиялық көлік түрін жоюға қарсы наразылық білдірді. Мәселенің мән-жайы келесіде. Просим президента Такаева Касым Жомарт Кемелевича помочь оказать нам помощь, содействие в сохранении трамвайного парка. Нам очень нужен этот экологически чистый транспорт. Теміртаудағы трамвай паркінің қызметкерлері президентке бейне үндеу жолдап, барлық қала тұрғындарының атынан пікірлерін білдірді. 6 айдан астам уақыт бойы адамдар трамвайларды қалпына келтіруді талап етіп келеді. Бұл ең ластанған қаладағы экологиялық тұрғысынан жалғыз таза көлік. Бір күн бұрын 140 адамнан тұратын ұжымға металлургия зауытында жұмыс іздеп жатқандары туралы хабарланды. Бірақ жұмысшылардың пікірінше оларға тек ауыр, біліктілігі жоқ еңбек түрі ұсынылады. Бізге комбинатта бар жұмыстар ұсынылып отыр. Мысалға, конвейер машинисі делік. Егер менде көпір кран машинисінің құжаты болса, және мен осы жұмыста 25 жыл жұмыс істеген болсам, мен қазір қалай жұмысымды ауыстыра алам? Денсаулығымызда сыр береді. Мұндай жағдайда біз қайда барып оқимыз? Трамвай паркі ArcelorMittal-дың балансында болған 28 жыл ішінде КСРО-дан қалған ресурспен жұмыс істеп келді. Оның иесі паркті жаңартуға қаржы салмаған. Алайда компанияда түпкілікті шешім әлі қабылданбаған деп сендіреді. Олар әзірге қызметкерлерге қолдау жасайтыны туралы айтты. Әр қызметкердің мамандық таңдауға мүмкіндігі болады. Қажет болған жағдайда мамандығын ауыстырғысы келетіндер үшін компания өз есебінен оқыту жүргізеді. Жұмыс өтілі мен разрядтар сақталады. Сонымен қатар заңға сәйкес, әр қызметкерге трамвай паркінде жұмыс істеген уақытында жинақталған және пайдаланылмаған демалыс үшін барлық тиісті өтемақылар, сондай-ақ ұжымдық шартқа сәйкес төлемдер төленеді. Трамвайлар ақпан айынан бастап жұмысын тоқтатты. Осыдан кейін қала тұрғындары түнгі немесе таңертеңгі уақыттарда жұмысшылардың сымдарды шешіп, рельстерді бөлшектеп жатқанын байқаған. Әкімдікте трамвайларды сақтап қалу жайында түсініктеме берілді. Трамвай паркі ешқашанда ресми қалалық жолаушылар бағыты болған емес. Бұл әрқашан комбинаттың құрылымдық бөлімшесінде болды. Бүгінгі таңда темір жол жолдары, электр желілері және жылжымалы құрам 100%-ға тозығы жеткен және пайдалануға келмейді деген сараптамалық техникалық қорытынды бар. Қала трамвай паркін толық жаңартылған және жабдықталған жағдайда коммуналдық меншікке алуға дайын. Қазіргі уақытта Теміртау әкімдігінің ақпараты бойынша ArcelorMittal жобалық шешім дайындауда. Алайда трамвай паркін қалпына келтіру үшін шамамен 12 миллиард теңге қажет. Осыдан инвестор қыруар соманы қалтасынан төлейді ме деген сұрақ туындайды. Бүгінде трамвай желісі еліміздің тағы екі қаласында, яғни Павлодар мен Өскеменде жұмыс істейді. Арман Қызбекұлы, Данил Заславский, 5-ші арна. Отпен ойнама. Төтенше жағдайлар қызметінің кезекті іс-шарасы саяжай маусымының жабылуына орайластырылды. Кейбір саяжай иелері қазірдің өзінде біртіндеп өздерінің жеке аумақтарын, сондай-ақ жазғы коттедждерді қыс мезгіліне дайындауды бастады. Қарағанды қаласы төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері саяжай қоғамдарының төрағаларымен кездесіп, маусымды төтенше жағдайларды болдырмай қалай жабу керектігін талқылады. Күз мезгілі көзді ашып жұмғанша жетіп келді. Қоқыспен күресудің ең қауіпсіз әдісі оны саяжай аймағында емес, арнайы белгіленген жерлерде өртеу. Алайда тұрғындар бұл қарапайым істі жасауға ерініп, ауласының алдында от тұтатып қоқыстан арылуды әдетке айналдырған. Вот эту надо часть дома разобрать.
Брифинг төтенше жағдайлар басқармасы бастығының орынбасары Асхат Махановтың тұрғындарға арналған сөзінен басталды. Ол өрт қауіпсіздігін қалай дұрыс сақтау керектігін және өрт кезінде не істеу керектігін айтып берді. Сонымен қатар пікірлерді тыңдап қойылған барлық сұрақтарға жауап берді. Обратить особое внимание, чтобы дачники на территории не производили сжигание данного мусора. В основном, как сжигают, ладно, бог с ним еще. Есть люди, которые сжигают в определенных местах, у них место определено, стоит он с водой там рядом и по чуть-чуть сжигает. Да? Но есть люди, которые сжигают и уходят домой. Ешкім жеке меншікте от жағуға тыйым салмайды. Ең бастысы құтқарушылар мұны өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтай отырып жасау керектігін еске салады. Төтенше жағдайлар басқармасы қызметкерлері от жағу кезінде отқа қауіпті және жанғыш сұйықтықтарды қолдануға болмайды. Мұндай жағдайларда ескі дәлелденген әдістерге жүгінген дұрыс. Және оқыс оқиға қайталанбас үшін барбекю сүйер қауым арнайы пешті дұрыс орнатып, от жағу кезінде барлық талаптарды орындауы керек. Екендігін ескертеді. Бүгінгі таңда Қарағанды қаласының аумағында орналасқан саяжай қоғамдардың басшыларымен дөңгелек стол отырысы болды. Ол мынау саяжай уақытының аяқталуына байланысты қазіргі таңда саяжай қоғамдарында жеміс-жидектерді жинап қалған халықтардың жағымен байланысты айта кетеріміз. Және де бұнда біраз проблемаларды көтерді. Жазғы саяжай үйлерінде әрдайым өрт сөндіргіштер мен 200 литр су болуы керек. Сондай-ақ автомобильдерді жөндейтіндер үшін барбекюге жақындамас бұрын киімді ауыстырған дұрыс екендігін ұмытпаған абзал. Қатты майланған киімге шоқ тиіп кетсе, оны оңайлықпен еңсеру мүмкін емес. Айтар кетеріміз дегеніміз құрғақ шөп пен ағаштарды, бұтақтарды жағы болмайды, оған айыппұл салынады. Биыл Қарағанды қаласының аумағында 46 өрт орын алған болатын саяжай қоғамдарында. Оның ішінде 16 үй жанып кетті. Құқық бұзушыларға 19 айыппұл салынған болатын, жалпы сомасы 500 000 астам теңгеге. Қазіргі таңда қарағандылық төтеншеліктер рейдтік жұмыстарды жалғастырып жатыр. Дидар Қалқатайқызы, Оксана Митюхина, Николай Шевелев, 5-ші арна. Төтенше жағдайлар туралы халықты хабардар ету арқылы біз тұрғындарды қандай да бір апаттың жағымсыз салдарларынан қорғай аламыз. Қарағанды облысының төтенше жағдайлар департаменті 7-ші қыркүйекте дабыл сиреналары іске қосылатынын хабарлаған болатын. Толығырақ тілші бейнематериалында. Таңертеңгі сағат 10-нан бастап сиренаның дабылы бүкіл қалада естілді. Осылайша төтеншеліктер төтенше жағдайларға дайындықты жетілдіреді. Дабылды естіген адамдар не істеу керектігін біледі. Бірақ көпшілігі дүрбеленге түсіп, не болып жатқанын түсінбей жатады. Бүгін біздің қаламыздың көптеген тұрғындары сиренаның дыбысын естіп, қалада не болып жатқанына алаңдай бастады. Төтенше жағдайлар департаменті кеше техникалық тексеру жүргізіп, тұрғындар дардан сабырлы болуды сұраған болатын. Мұндай оқу-жаттығулар Қарағандыда алғаш рет емес, 90 сайын өткізілетіндігін естеріңізге сала кетейік. Кто знает, что это за звук? Төтенше жағдайлар басқармасы өкілі осы жағдайға байланысты егер кенеттен қандай да бір оқыс оқиға орын алса, сиреналар іске қосылатындығын айтады. Әдетте назар аударыңыздар деген сөзден басталады. Сонымен қатар оқыс оқиға орын ала қалса, теле, радио, хабар таратқыштардан мағлұмат ала аласыздар. Ағымдағы жылдың 7-ші қыркүйек күні Қорғау 2023 республикалық оқу-жаттығу аясында қала бойынша құлақтандыру жүйесін тексердік. Құлақтандыру жүйесі 2023 жылы Қарағанды қаласының әкімдігімен жаңадан 30 құлақтандыру зорайтқыштары орнатылды. Осы жылдың соңына дейін қалған 30 құлақтандыру жүйесін орнатамыз. Дидар Қалқатайқызы, Оксана Митюхина, Николай Шевелев, 5-ші арна.
Оқушылар есірткіге тексерледі. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызмет алаңында өткен брифингте ішкі істер министрлігінің өкілдері мәлімдеді. Бұл нашақорлықпен күресуге қаншалықты көмектеседі? Бұл тексеріс түрін ата-аналар құптай ма? Және балаларға қалай әсер етуі мүмкін? Тілші түсіндірсін. Ішкі істер министрі денсаулық сақтау министрлігі мен оқу ағарту министрлігі нашақорлыққа қарсы күрестің үш жылға арналған кешенді жоспарын әзірледі. Онда есірткіні қолдану мәнінде медициналық тексерулер, скринингтер мен куәландырулар көзделетін болады. Это будет барлығы құжаттардың тізімін тапсыратында етіп жасалады. Анализдерді тапсырамыз. Медициналық комиссия содан кейін жоспарлы түрде қарастырады. Бұған дейін көмекші тест болады. Яғни халықаралық тәжірибе. Психолог маманға тест тапсырады. Адамның есірткі қолданатындығы немесе қолданбайтындығын анықтайды. Арнайы сұрақтар болады. Жалпы заңнама пысықталуда. 2024 жылы ол дайын болады және біз оған біртіндеп көшеміз. Қорғау органының айтуынша 10 жыл бұрын бұған атана қарсы болған, бірақ бүгінде олар балаларын тексеруді қолдайды. Полицияда балаларды тестілеу туралы алғаш рет айтылмаса да, көптеген ата-аналар үшін бұл жаңалық бүгін таң қалдырды. Екатеринаның үлкен ұлы 13 жаста және баласының тексерілгенін қаламайды. Мое школьное время и к нам приходили. Менің бала кезімде жауапты мамандар келіп, бізге лекция жүргізетін, түрлі бейне жазбалар көрсететін, қорқынышты. Алкоголь мен есірткі тұтынған адамдарды көріп, оның жаман нәрсе екенін түсінген едік. Ал қазір баланы қинап тексеру, оларға жағымсыз әсер береді деп ойлаймын. Екатеринаның айтуынша, полицейлер үнемі профилактика жүргіземіз деп сендірсе де, ұлының мектебінде мұндай әңгімелер ешқашан болған емес. Бірақ олар жүргізілетін жерде де олар әрдайым нәтижеге жете бермейді, дейді полиция. Жастар қазір өзгеше, психологтар мұндай скринингтерде үлкен проблеманы көрмейді. Ең сұрақсы біздің қол қусырып отыруымыз, ештеңе болмағандай жүре беруіміз. Бұл тек құрдымға апарады. Бұл жерде барлығы анонимді болады деп ойлаймын. Осы уақытқа дейін көптеген ересектер мен жасөспірімдер синтетикалық препараттардың қаншалықты қауіпті екенін білмейді. Олар көбінесе жеңіл құмарлық оятпайтын өнім деп қарастырады. Бірақ қазір көптеген жастар салауатты өмір салтына ұмтылады және керісінше басқаларға үлгі бола отырып, осы скринингтерге мақтанышпен барады. Жандос Бақытұлы, Данил Заславский, 5-ші арна. Біздің команда зияткерлік мүмкіндіктері шектеулі жандарға арналған халықаралық турнирде шағын футболдан күміс жүлдегер атанды. Қарағандыдағы нөмірі 2-ші арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығының қызмет алушылары Польшаның Торун қаласында ел намысын қорғап, жеңіс тұғырынан көрінді. Ерекше қажеттілігі бар ойыншыларымыздың мәртебелі жеңісі турасында тілші әңгімесінде. Қаламыздағы нөмірі 2-ші арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығының қызмет алушыларынан жасақталған Арлан командасы халықаралық жарыстарға қатысу үшін былтырғы жылы шағын футболдан өткен республикалық чемпионатта сәтті өнер көрсетіп, 10 команда ішінен Қазақстанның жеңімпаз командасы атанып, бас жүлдені жеңіп алған. Ал биыл Польшаның Торунь қаласында өткен зияткерлік мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған Синикап халықаралық чемпионатына қатысып, 36 команда ішінен 2-ші орын, күміс жүлдені иемденіп қайтты. Қазақстанның атынан екі команда бардық, Алматыдан, сосын осы Қарағандыдан Арлан командасы, біздің мекеменің үйдің тұрғындары, екінші орын күміс жүлдемен қайттық. Екінші орын алғаннан кейін енді польшалықтар мойындады, енді тарихта бірінші рет болып тұрған дүние, келе салып осындай балалар екінші орын алып кету деп қатты құрмет көрсетті. Халықаралық турнирге 8 мемлекеттен 36 команда қатысқан. Польша, Германия, Чехия, Словакия, Латвия, Литва, Эстония елдерінен жасақталған командалар сапында біздің жерлестер Арлан командасының ойыншылары турнир барысында 7 матч өткізіп, қарсыластарынан оқ бойы озық болыпты. Ойыншылар сырт елдегі жарысталған әсерлермен бөлісті. Тамаша күшті ойнадық, команда болып бірігіп, ұнады бізге. Сол келесі жылдарда ойнайтын шығамыз, ертең амалы амандығын берсек неге барамыз Астанаға тағы ойнауға. Айта кетейік, Қарағанды қаласының нөмір 2-ші әлеуметтік қызмет көрсету орталығының командасы халықаралық жарысқа сырт мемлекетке алғаш барып отыр. Әуелде қарсылас ойыншылардың пәрмені қандай деген ой болғанмен, енді командалар қарымын жақсы білеміз, турнирге даярланамыз, деді команда жаттықтырушысы Нұрлыбек Рахимов. Команда құрамындағы 7 адам бүгінде алдағы жарыстарға даярланып жатыр. Әлеуметтік мекемеде барлығы 254 адам қызмет алуда. Польшада өткен турнирде күміс жүлде алу мүмкіндік шектеулі жандардың жалпы спортпен айналысуына бар жағдай жасалғандығын айғақтап отыр. Келесі жылға үміт бар. Алла қаласа осы жақтағы жарыстардан тағы да орын алып отсақ, ертең Астанада болады.
Одан кейін одан өтіп атсақ, Алматыда болады 14-інде. Шақыру билет аламыз деген үміттіміз, енді келесі жылы Алла қаласа Латвия қаласында болады деген не бар. Ана жолы ұйымдастырушылар сөйлескен кезде, со Алла қаласа Латвияда кездесеміз деп сөйтіп айтып отыр енді. Ендігі мақсатымыз Алла қаласа сол жақтан бір шорын алып келу. Бақыт Күлматова, Мейіржан Жұмамұратов, Николай Шевелев, 5-ші арна. Құрметті көрермен, бейсенбіге келіп түскен жаңалықтар осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.